Отырар телеарнасына көз тіккен көрермен армысыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта өрлеу біліктілігін арттыру институты Түркістан облыстық филиалы басшысының орынбасары, педагогика ғылымдарының докторы Шынар Нәліқожақызы. Студиямызға қош келіпсіз. Алғашқы сауалдастан бастайықшы. Негізі педагогтар ұғымында мәселене өрлеу деген институт таңсық емес, біліктілігін арттыру деген сияқты. Сізге маған таңсық болмауы мүмкін. Ал бірақ өзге де сала өкілдеріне бұл ұғым таңсық. Сол жөнінде толығырақ айтып беріңізші, өрлеу деген қандай мекеме? Негізгі қызмет құзыреті қандай? Қашан ашылған? 2012 жылы, құрметті әріптестер, көптеген мұғалімдер қауымы білетін шығар. 2012 жылы Масимов өгізде премьер-министр сол біздің қаулысыменен сонау 70 жылдық тарихы бар білім жетілдіру институты өрлеу акционерлік қоғамға айналды. Негізгі миссиямыз өзгерген жоқ. Сол білім жетілдіру аясында қызмет жасап жатырмыз. Әрине, ең бір ерекшелігі бұрын соңды әр аймақ, мысалы Қызылорда облысы, Оңтүстік Қазақстан облысы, әр аймақ өзінің мұғалімдер қауымының сапасына қарап, өзіміздің оқу әдістемелік кешенімізді өзіміз жасақтайтынбыз. Енді өрлеу болғалы бері біздің барлық бағдарламамыз білім және ғылым министрлік аясында бекітіліп, әрине 16 филиалымыз бар республика бойынша. 16 филиал бір бағдарламамен, бір жүйемен қызмет атқарып жатырмыз. Ол қандай жүйе? Әрине, білесіздер, білім заңына көптеген баптарына өзгеріс ендірді. 33-ші бабында, қателеспесем, сертификатқа тиімді болып, тек қана өрлеу біліктілік арттыру ұлттық орталығының білім жетілдіру курсын бекітілген сертификаты ғана жарамды деп айтылған. Сол білім заңына өзгеріс ендіргеннен кейін, әрине, біздің барлық бағдарламамыз қазір 99 бағдарламасына қызмет етіп жатырмыз. Бұл мемлекеттік бағдарлама болып саналады. Әрине, аттестациялау ережесіне сәйкестендірілген. Сондықтан тек қана өрлеудің сертификаты аттестациялау ережеге жарамды деп саналады. Ал институт дегеніңізбен біліктілікті арттыруға бағытталған, мәселен, осы жөнінде айтайықшы, жоба қалай жүзеге асады? Біз енді білім және ғылым министрлігінің өкілінде болғандықтан, әрине, барлық білім саласындағы модернизация жағдайында қандай жаңалықтар еніп жатыр, соны біз курс арқылы іске асырудамыз. Мысалы, 2015 жылы орта білім беруді жаңарту бағдарламасы енген. Бұл бағдарламаны Назарбаев зияткерлік мектебі өздері жасақтап, әрине осы елімізде өрлеу және Назарбаев зияткерлік мектеп жаңартылған білім беру бағдарламасында қызмет етіп жатырмыз. Сонымен қатар, білесіздер, стандартқа көптеген жаңа пәндер еніп жатыр. Робототехника деп жатырмыз, STEM технологиясы еніп жатыр. Бұның бәрін мұғалім қаяқтан алады? Практикалық инструмент әрине білім жетілдіру курс арқылы ғана. Сондықтан біз білім жетілдіру институтында барлық орта білім стандартында қандай жаңалықтар еніп жатыр, құрылымына, мазмұнына қандай ерекшеліктегі негіздер ендіріп жатыр, соны курс арқылы мұғалімдерге таратуға қызмет етіп жатырмыз. Бәрекелді. Ал институтта бүгінде қандай мамандар жұмысқа жұмылған? Кімдер жұмыс жасайды? Біз педагогикалық бағытқа бейімделген болғандықтан, әрине бізде мысалы көптеген педагогика ғылымының кандидаттары қызмет етеді, филология ғылымы кандидаттары қызмет етеді. Қазіргі таңда білесіздер, латын графикасына көшу амалдарын жасап жатырмыз. Сонымен қатар STEM технологиясы, робототехника деп жатырмыз. Осы мамандардың арасындағы ең білікті, білімді, жаңағы кәсіби деңгейі өте жоғары қызметкерлерді өзімізге тартудамыз. Қарап отырсақ, бүкіл күлі облыстық қамтуларыңыз қажет, Түркістан облыстық мекеме болғаннан кейін штаттық бірлік қанша? Бізде жалпы... Биыл қандай мамандармен толығып отырсыздар? Себебі заманның өзі күн санап дамуға бастап отыр, Енді айтып кету керек, осы бағытта жалпы біздің білім жетілдіру институтының сонау басында сапалы кадрлық қоғаммен қалыптасқан, білесіздер. Бізде 20 педагогика ғылымының кандидаттары, филология ғылымының кандидаттары, 5 кафедра қызмет етеді. 5 кафедраның өзі құрылымы да, мазмұны да, жалпы негізгі миссиясы осы стандартқа енгізілген барлық жаңалықтар қамтуды жоспарлап отырған үлкен білікті мамандар. Енді біз жылда, мысалы,
штатты өзгертіп отырмаймыз. Өзіміздің жаңағы 5 кафедра аясында аға оқытушыларды біліктілік арттыру курстан өткізіп отырамыз. Білім және ғылым министрлігі тарапынан. Мысал айтып кетсек, бізде тренерлік корпус өте мықты. Бізде 67 тренер қызмет етеді. Олардың бәрінің қолдарында халықаралық деңгейде сертификатталған тренер болып саналады. Сонымен қатар 10 мамандарымыз робототехника пәні бойынша Оңтүстік Кореядан осыдан 2 жыл бұрын өзінің біліктілігін арттыру курсынан өтіп келді. Одан басқа дуальдық жүйе бойынша бізде Австрияда білесіз, Германия дуальдық жүйенің басында жүрген біздің авторларымыздың негіздері болып саналады. Сол мемлекеттерде өздерінің біліктілік арттыру курсын өтіп келді. Өзіміз болса басшы ретінде Лондон университетінде лидер атты біліктілік арттыру курстан өтіп жатырмыз. Соны байқап қарасаңыз, біз барлық жаңалықты шетелде болсын, отандық технология негізінде бойынша біліктілік арттыру курс арқылы мұғалімдерге таратуда үлкен үлес қосып отырмыз деп айтсақ болады. Халықаралық деңгейде тереземіз теңесіп, бір сөзбен айтқанда 5 кафедра деп қалдық. Атын атап түрін істеп беріңізші, ол қандай кафедралар? Ең пәндерге бірлескен кафедра ол әдістемелік пәндер технологиясы кафедрасы, тұлғаны тәрбиелеу және әлеуметтендіру кафедрасы, педагогика психология кафедрасы, менеджмент кафедрасы, біз мектеп және білім беру ұйымдарының басшыларын курстан өткізетін кафедра, және 5-ші кафедра бізде тренерлік корпус болып саналады. Ол жерде жаңа мен айтып кеткендей жоғарыда сертификат алған тренерлердің жаңағы деңгейлік бағдарламаның тренер бөлімі болып саналады. Бірақ кафедра болып алып кеткен. Өрлеу институты мәселен педагогтардың біліктілігін арттыруға бағытталғанды бір сөзбен айтамыз. Бірақ негізі қандай педагогтардың, қандай педагогтар жолдама ала алады осы Өрлеу институтына білім алу үшін? Барлық 14 пәнге жауап беретін жарылысыну математика бағыты бойынша, қоғамдық гуманитарлық бағыты бойынша барлық пән мұғалімдерін біз қамтимыз міндетті түрде. Одан басқа колледждердің жаңағы арнайы пән мұғалімдерін, орта білім беру пән мұғалімдерін, жаңа айтып кеттім ғой, біз бірнеше бағдарламамен жұмыс істейміз. Сондықтан мысалы қай колледж болсын, балабақша болсын, мектеп алды даярлық топ болсын, орта білім беру болсын, барлық педагог кадрлардың категорияларын қамтуға біз мүмкіндігіміз бар. Қауқарлысыздар, Ал жұмысқа жаңа тұрған жас маман, сіздерге бар білім алуына бола ма, әлде жаңағы оқуға бет алған педагогқа қандай да бір талап ереже шарт қойыла ма? Енді ол курстың тақырыбына байланысты. Негізі қазір жаңартылған білім беру бағдарламаның аясында сіздер білесіздер, мемлекет басшысының тапсырмасы бар. 2019 жылға дейін біз толық 100% қамтуымыз керек. Сондықтан біз жас маман деп не қылмаймыз, талдамаймыз, немесе 5 жыл болсын, 10 жыл болсын, сынып берілді ма, жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша мысалы курстан өту керек пе, міндетті түрде өтеді бізде. Енді осы бетте осы жақты айтып кетуім керек. Әрине, өкінішке орай жас мамандардың тек қана жаңартылған білім беру аясында емес, жалпы әдістемелік білім беру негізінде көптеген әлсіздік көрсетеді. Сондықтан қазіргі білесіз, білім және ғылым министрлігінің осы медицина саласында 4 жыл оқимыз. Медицина саласындағы тәжірибені біз өзімізге де қазір тартып жатырмыз. 4 жыл оқиды, 5-ші жыл міндетті түрде практикадан өту мақсатында курспен қамту жаңартылған білім беру бағдарлама аясында. Ал жыл сайын қанша педагогқа білім беруге, біліктілігін арттыруға қауқарлысыздар? Біз негізі жоспар бойынша, бюджет жоспар бойынша 12-13 мыңға жуық мұғалім. 2016 жылдан бастап жаңартылған білім беру аясында біз 26.700 мұғалімді білім жетір курстан өткіздік. 2019 жылы 19 мұғалімді осы тақырыпта курстан өтуге жоспарлап отырмыз. Мыңдаған педагогтың біліктілігін арттыруға, жаңа сауатын арттыруға сеп болып жүрген мекемесіздер. Ал дәл осы білім беруде мәселен халықаралық деңгеймен қатар, қандай оқулықтарды, қандай авторлардың еңбектерін қолданасыздар? Енді бізде білесіздер, курсқа бекітілген өзінің оқулықтары бар. Мысалы, жаңартылған білім беру бағдарлама аясында толық оқу әдістемелік кешенді, онымен қатар оқулықтарды, жаңағы балама оқулықтары бар, оның әдістемелік құралдары бар, Назарбаев зияткерлік мектеп толығымен қамтып отыр. Одан басқа робототехника пәні бойынша өзіміздің шығарған оқулықтарымыз бар, әдістемелік нұсқаулықтарымыз бар. Енді
қазіргі таңда білесіздер ғой, жалпы елімізде 200-ден астам балама оқулықтардың атаулары бар. Бірнеше баспалар оны шығарып жатыр. Әрине байқауға түседі. Біз енді сол оқулықтарды сараптау жұмыстан өткізіп, әрине біздің мұғалімге, біздің оқушыға қандай оқулық тиімді, қандай оқу әдістемелік құрал қажетті, соны сараптау мониторингтен өткізіп, өзіміз 5-6 баспаның оқулықтарын ұсынуға тырысамыз міндетті түрде оқуға арқылы. 5-6 баспа деп отырмыз. Қай баспалар? Енді қазір атап кетсем ол рекламаға. Себебі министрліктен бір қатар оқулықтар қазір алынып тасталды. Мектеп бағдарламасында, мәселен 6-8 сыныптардың. Енді қазір оны теледидардан айтсам, ол рекламаға. Өйткені көптеген баспалар бізге хат жазады. Құрметті өрлеу қызметкерлері, бір ғана баспамен жұмыс істемеңіздер, бізді де атап кетуіңізге өтінеміз деген. Енді білесіздер, мектеп баспасы, Атамұра болса да, сосын жаңа Ресеймен бірлескен Сентябрь баспалары бар. Көптеген баспалармен жұмыс істейміз. Ал дәл осы институтта білім алу мерзімі қанша уақытты қамтиды? Жалпы тақырыпқа байланысты 36 сағат, 40 сағат, 78 сағаттық, 114 сағаттарымыз бар. Өйткені мысалы жаңартылған білім беру бағдарлама аясында біз бюджеттік курсты мысалы 4 апталықпен өткіземіз. 2 апталығымыз бар. Дене шынықтыру мұғалімдері 1 аптамен өтеді. Ал мысалы курсқа қалай келеді біздің мұғалім? Білім басқармасы өзінің бекіткен бюджет негізінде, мысалы биыл бізде 12 мұғалім ба, 12 мұғалімнің тізімін білім басқармасы өздері бекітіп, бізге бұйрықпен жібереді. Міндетті түрде. Өйткені бюджет болғандықтан мемлекет тарапынан әрине міндетті түрде бұйрықпен келу керек. Одан басқа біз акционерлік қоғам болғандықтан, яғни кез келген жаңа келемін деуші педагог келе алмайды, арнайы мүмкіндіктерге ие болу керек. Әрине, мысалы 3 жылда бір рет, 5 жылда бір рет, мысалы дене шынықтыру міндетті түрде талап ережесі болады. Сонымен қатар мысалы категориясына байланысты. Категорияға байланысты білім басқармасы бізде бұйрықпен өзінің мұғалімдерін жіберіп отырады. Ақылы ма қызмет? Біздің бюджетпен де курс өткізеді, жаңа 12 мың деп атқан бюджет аясында. Сонымен қатар біз акционерлік қоғам болғандықтан біздің ақыл курстарымыз да бар. 99 атауы бар білім және ғылым министрінің бекіткен бағдарламасының негізінде біз егерде ол енді мұғалімнің құзырына байланысты. Мұғалім өзі қай тақырыпта талап етеді, 20 адамға жуық мұғалімдер жиналса, ақыл курсты өткізіп отырамыз біз. Ақыл курстың жалпы бағасы, тақырыптары өрлеу сайтында біз үнемі сайты жаңартып отырамыз. Сайттан қарауға болады. Бәрекелді. Ал дәл осы институтта білім алып отырған педагогтарға баға қойыла ма? Білімі қалай сарапқа салынады? Өрлеуде біздің ноу-хау жұмысымыз деп айтуға болады. Өрлеуде мониторинг бөлімшесі бар. Мониторинг міндетті түрде үздіксіз біздіңге келген мұғалімдердің сапалық құрамын зерттеп отырады. Одан басқа біздің ұсынып отқан тақырыптарымыз, қай тақырыптар қиындық аймағын тудырады, қай тақырыптарды қызығушылық танытады, осыны зерттеп отыратын мониторинг бөлімі бар. Кіріс сауалнамасы бар, шығу сауалнамасы бар. Одан басқа курстың аяғында біздің мұғалімдер тест тапсырады. Осы 5 модуль бойынша міндетті түрде өзіміздің кешенді тестімізді тапсырады. Тесттің негізгі мақсаты жалпы бізге келген мұғалімдердің келгенде сапалы құрамы қандай, бізден 2 апта болсын, 3 аптадан кейін кеткенде қандай білімді алып кетті, қай тақырыпта, қай модуль бойынша білімі жеткілікті, қай модуль бойынша білімі жеткіліксіз, осыны анықтап отырамыз. Ал дәл осыдан мәселене шыққан нәтиже дейік, бағаны сертификатқа жазыла ма, әлде тек өз үшін? Тестте тек қана сертификат беріледі. Сертификатта мұғалім мынандай курстан өтті, баға жүйесі қойылмайды. Өйткені әр мұғалім өзі жауапты маман болып саналады, сондықтан артынан қудалап, оны мынандай баға деп айту, мысалы этикалық біздің институттың жалпы корпоративтік этикаға да жатпайды. Ал дәл осы сертификаттың маңызы мен мәртебесін айта өтіңізші? Енді білім заңы негізінде білесіз, тек қана білім жетіру жүйесінің сертификаты аттестациялау ережесіне сәйкестендірілген деп болып саналады. Ал елімізде әзірше білім жетіру жүйесіне тек қана өрлеу жатады, сонымен қатар жаңа Назарбаев зияткерлік мектеп жатады. Бәрекелді. Ал дәл осы педагогика саласының басы қасында, қайнаған қазанда жүрген білікті де тәжірибелі мамансыз, айта өтіңізші, дәл осы сабақ барысында педагогтардың белсенділігі қандай, салаға деген қызығушылығы қандай кемшіліктер жиі кездеседі, немесе қандай артықшылықтары болады? Педагогтардың бүгінгі қоғамдағы рөлі қандай? Абырой беделі қандай болады? Жалпы мұғалімдер қауымы осы жаңартылған білім беру бағдарламасы енгелі бері робототехника деп жатырмыз. Негізі көп нәрсені түсіне біледі.
Ал екіншіден әрине біздің классикалық әдіс тәсіл қалып бара жатыр. Осыдан білесіз, осыдан бір 20 жыл бұрын біз бәріміз технологияға шұғылданған маман болып саналатын едік. Ол кезде Третьяков, Караев, Селевко деген өзіміздің педагогика технологияларын авторы аясында жұмыс істейтін болатынбыз. Қазір жаңартылған білім беру аясында бағалау жүйесі өзгерді, білесіздер. Сонымен қатар сабақ беру әдіс тәсілі де өзгеріп жатыр. Бұл әрине біздің мұғалімдерге кішкене қиындық тудырады. Өйткені егерде бұрын біз мұғалім сабақтың үстінде қожайын, мұғалім не айтса сол болады. Ол да қазір бар, ол да дұрыс. Ал біз енді қазір жалпы білім беру саласындағы терең философиясы мұғалім мен оқушыны біріне бір теңестендіру. Бұның жақсы жағы да бар, әрине жаңағы қалай десем екен, бір келеңсіз жағдайда тудырады. Өйткені біздің жалпы менталитетіміз бар ғой, біз әлі оған үйренбегенбіз. Мүмкін бара-бара 2030 жылы, 2025 жыл деп жатырмыз, латинца еніп жатыр, білесіздер. Сабақ беру әдіс тәсілдері өзгергенмен мұғалім өзгеру керек. Қандай кеңес айтар едіңіз осы орайда? Енді былай деп айтсам болады. Көне грек философ Сократ айтқан екен, осыдан бірнеше ғасыр бұрын. Білім саласына, енді басқаша қылып айтылған, бір түсінікті болсын деп айтайын. Білім саласына қай ғасырда болмасын 3 фактор әсер етеді. Әлеумет, саясат және экономика. Мұғалімге беретін бір сауалым, философ қазір мұғалім тек қана білікті маман, ол міндет түрде, ол дипломмен, жаңағы сертификатпен оны растау керек. Одан басқа философиялық көзқарасты өзгерту керек. Өйткені жаңарған нәрсе енді ма, оған теріс айналмау керек. Жатырқаудың қажеті жоқ. Оған сын айтудың қажеті жоқ. Қабылдаңыз. Оны мысалы бойыңыздан өткізіңіз, адаптация жүйесінен өтеді, көзқарасыңыз міндетті түрде өзгереді. Бізде бір не қалыптасқанда, ұғым. Жаңарған нәрсе, ой болмайды, ол жоқ деген нәрсені айтпау керек. Мысалы қазір бағалау жүйесінде де біз балаға білмейсің деген нәрсені айтпаймыз. Сенгі дұрыс емес деген, сенгі дұрыс, сен білесің, не үшін? Ары қарай мотивациясын өзгерту, қызығушылығын бұзбау үшін. Қазір өйткені не себептен стандарт өзгеріп жатыр, не себептен технологиялар өзгеріп жатыр, өйткені қазір біздің бүлдіршіндеріміз өзгеріп жатыр. Біздің болашағымыз мүлдем басқаша. Бұрынғы классикалық әдіс тәсілі ол да керек, бірақ сонымен қатар екеуін бірге алып жүретін мұғалім қазір өте қажет. Жаңартылған нәрсені де қабылдау керек, ескін де ұмытпау керек, өйткені оның фундаменті әлі де бар, әлі көп деген, әлі пәленбай жылау, ол дүние бізге керек болады. Өйткені білімді, сапалы білімді ешкім әлі өзгерткен жоқ. Оны мысалы мойындау қай ғасырда болмасын, экономикаға байланысты әлеуметтік жағдай, әлеуметке жағдай байланысты қоршаған орта. Осы 3 факторды, 3 бағытты бірге алып жүрген мұғалім әрине көшбасшы бола алады. Бәрекелді. Ал 2019-2020 жылы осы латын әліпбиіне көшеміз деп отырмыз біртіндеп, жаңа даярлау сыныптарынан бастап. Біздің қоғам және педагогтар қаншалықты дайын осыған? Мен дайын емес десем, өкпелеп қалатын шығар кейбір мамандар. Өйткені латын графикасының әлі соңғы нұсқасы бекітілген жоқ, білесіздер. 2020 жыл бір оқулықтар дайындаймыз деп жатырмыз. Күні кеше біз үлкен бір республикалық дөңгелек үстел өткіздік. Алтынсарин атындағы академиядан, сонымен қатар білім институтынан, тілтану институт языкознания деп жатырмыз, үлкен профессорларды шақырдық. Бізде республикада білесіз 4 комиссия жұмыс істейді. Әзіргі таңда біз үлкен бір нұсқасы әлі бекітілген жоқ. Қалай нұсқасы, графикасы. Бәрі әліппе деп айтып кетеді. Бізге анау кішкене бір не деп айтып кетті, құрметті әріптестер, алфавит демеңізші, графика, латын графикасы деп айтыңызшы. Өйткені графика негізінде жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан әзірше жаңағы бастамасы бар. 2020 жылға біз толық дайын боламыз, өйткені біз латын графикасы аспаннан салбырап түскен жоқ. Білесіздер, 1929 жылдары Ахмет Байтұрсыновтың жасалған графикасы бар, тәжірибеміз бар бұл бағытта. Бір келіп, бір кетіп жүрген қоғам болғандықтан, менімше бұл үлкен қиындық тудырмайтын дүние сияқты. Ал педагогтарды қайта даярлауын өткізудің қажеті бар ма осы орайда? Міндетті түрде. Өйткені графика өзгереді ғой, жазу өзгереді, айту, сөйлеу мәдениеті, басқа нәрселер өзгереді. Мысалы, кириллицаға біз бой берген, әптен үйреніп қалғанбыз 70 жыл бойы. Бұны да мысалы мүлдем психологиялық ерекшелігіміз бар. Оны мысалы латын графикасына өту кезеңі, әрине оны міндетті түрде курстан өту керек. Осы орайда қандай жоба қолға алынады?
Енді түпнұсқасы деп тағы бір айтып кеттім. Білім жетілдіру институты келесі жылы латын графикасы бойынша біз біршама мұғалімдерді осы курстан өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Қалай графика түпнұсқасы бекітіледі, 2019 жыл біз курсты бастаймыз. Олай жұмысқа көшесіздер, Құда қаласа. Бәрекелді, арнамызға осы орайда хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен, сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Мархабат, айта беріңіз. Мен жаңағыда кісінің отырған есімін ұмытқан, тыңдап отырмын да. Дұрыста жаңа бағдарлама деген бәрін түсініп отырмыз. Жаңа кітап дегенде түсініп отырмыз. Ал ата-ана не істейді бұл жерде мен таңғаламын. Кешке таман үй тапсырмасын көйлек тексерейік десек, біз бұрын таяудың кезінде оқыған ата-анамыз бір мектептен 4 оқушым бар. Мен түсінбейді үй тапсырмасын ана жерде қалай түсіндіріп не алатынымызды. Ал бағаны жаңағыдай жарайды, керемет, былай деп қойғанда бірақ біздің нелердің бағалары. Мен соны түсіндіріп айтыңызшы, бұл жерде ата-аналар қалай? Мен вообще түсінбеймін, сол ата-аналар қалай бұл жерде домашний работаларды тексеріп не алады да, ол қиын, бір соншалықты. Бірі жайлап, бір оңайдан бастаған дұрыс деп деген айтып едіңіз. Сол туралы айтыңызшы, бізге ата-аналарға қалай бұл? Сауал түсінікті ғой. Түсінеміз. Бағалау жүйесінің қиындық тұрады, соғаққа дайындық. Рахмет сұрағыңызға. Бұлды басымнан өткен, өзімнің немерем 3-ші сыныпта оқиды. Көптеген мысалы бағалау жүйесіне смайлик деп жатырмыз ғой. Ол да бір андай балаға бір не бермейтін сияқты. Баға қанша дегенмен тиімді. 3 болса 3, 5 болса түсінікті. Енді осы сұрақтарды біз Назарбаев зияткерлік мектепке осыдан бір 2 ай бұрын үлкен мұғалімдер қауымын жинап, сұхбат ретінде дөңгелек стол өткізгеннің нәтижесін Назарбаев зияткерлік мектебіне жібергенбіз. Енді өзгереді деп ойламаймын. Бірақ қазіргі таңда әрине бағалау жүйесін өзгерту керек. Міндетті түрде білім академиясы, Алтынсарин атындағы білім академиясына біз осындай бір өзіміздің мұғалімдердің ұсыныстарын жазған едік. Енді уақыт бара көрсете білер, өйткені бұл жерде мұғалімдердің сұрақтары жоқ. Көбінесе ата-аналардың сабаққа дайындау мерзімінде көптеген қиындықтар тудырады. Өйткені ережелері бар, жаттығулары бар, есеп шығару әдістемесі өте қиындап кеткен деп жатыр. Мүмкін біздің берген жаңағы қатымызға жауап береді деп ойлаймыз. Бұл мәселені ата-аналарға айтар кеңесім, сонау білім және ғылым министрлігінің сайтына міндетті түрде үнемі үздіксіз жазып отыру керек. Өйткені қоғам бұған бет бұрмаса, қоғам бір атсалыспаса, әрине оқулық мысалы тек қана институт, тек қана мұғалімнің қолынан келетін дүние емес. Тақырыпқа алып қосарыңыз болса, немесе педагогтарға, ата-аналарға айтар, қандай да бір кеңес кәдеңіз болса, мархабат дейміз, мүмкіндікті қалдырып жібермеңіз. Енді кеңесті бағана жоғарыда бір айтып кеттім, мұғалімдердің өз тарапынан бір ақылы курсқа не алам десеңіздер, біз әрдайым дайынбыз, өйткені қазіргі таңда мысалы сол жаңартылған бағдарлама бойынша курстан өткен мұғалімдердің осы уақытқа шейін көптеген сұрақтары бар. Бағалау жүйесінде жаңа смайлик деп жатырмыз. Мұғалімдердің психология, педагогика аясындағы білімдері әлсіз десем де болады. Сондықтан өрлеу әрдайым дайын. Ата-аналар болсын, басқа категория бойынша курсқа деген жаңағы сұрақтарына жауап беретіндей біздің институтымыз толығымен дайын. Сонымен қатар мен айта кетейін дегенім, қазіргі таңда жоғарғы оқу орындары бізге көптеген сұраныстар түсіп жатыр. Жекеменшік болсын, мемлекеттік болсын. Қазіргі 4-ші курстың бітірушілеріне біз өзіміздің арнайы тақырыптарымыз бар. Жаңартылған білім беру бағдарламасына, робототехника, STEM технологиясы бойынша. Осыған ертең мектепке келетін студенттерге айтарым, міндетті түрде курстан өтіп, сосын барып кішкене білімін пысықтап мектепке барса екен деген. Өйткені осы бітірушілердің аясында көптеген қиындықтар бар қазіргі таңда. Осылай арнамызға алтын уақытыңызды бөліп келіп, Өрлеу институтының бүгінгі қолға алып отырған жоба жоспарлары жөнінде және педагогика саласының бүгінгі қоғамдағы даму деңгейі турасында толығырақ ақпарат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдыңыздағы Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін Оңтүстік Рабат газеті және Отырар телеарнасы ұжымының атынан қабылдайсыз. Құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта Өрлеу біліктілігін арттыру институты Түркістан облыстық филиалы басшысының орынбасары, педагогика ғылымдарының докторы Шынар Нәлқожақызы болды. Арнада қалыңыздар.